Асқан болар, хабарласып ой бөлісіңіздер. Үздік ой білдірген көрерменге біздің сыйлығымыз да бар. 55-31-94 нөмірін теріп, қызықты хикаяңызбен бөлісе отырыңыз. Ал қазір жастар конгресінің жұмысымен танысып алайық. Қазақстан жастарының конгресі елдің қиыр-қиырындағы жастар орталықтарының басын біріктіретін ұйым. Ол 2001 жылы елбасымыздың мұрындық болуымен құрылған болатын. Ел мақтанышына айналған азаматтар түлеп ұшқан конгресс бүгінде көптеген халықаралық ұйымдарға мүше. Осы жылғы бастамалардың бірі жаңа дем деген жоба бастадық. Ол жобаның ерекшелігі бұл біз 4 облыста, Батыс Қазақстан облысы, Ақтөбе облысы, Қарағанды және Павлодар облысында 25 ауыл таңдап алдық. Сол 25 ауылда, яғни жағдайы қиын отбасыларына, онан бөлек бала шағасы көп отбасы болады. Соларға көмек беріп, атсалысып, яғни үйлеріне жөндеу жұмысын жүргіздік. Мысалы, балаларына мектепке баруға киім-кешек беру жұмыстары, онан бөлек қорасын тазалау болуы мүмкін, тағы да басқа бір атсалысу болып табылады. Бұның бәрі, яғни еліміздің тәуелсіздігінің 25 жылдығының аясында өтіп жатқан іс-шара. Жастарды жұмыспен қамту, олардың бос уақытын тиімді пайдалану, жағдайы төмен отбасыларға қол ұшын созу жастар конгресі жұмысының басым бағыттарының бірі. Әр күн сайын мұндағылар жиын өткізіп, атқарылуы тиіс жұмыстар жөнінде ақылдасады. Елордадан орын тепкен оқу орындарында студенттермен дөңгелек үстелдер өткізіп, келелі мәселелер төңірегінде ой қозғап та жүр. Еліміздің бас қаласы Астана қаласының жастарымен жұмыс жасау, оларға қолдау көрсету, олардың жалпы қандай да бір мұқтаж қажеттер болса соған қол ұшын беру, немесе барынша біздің қолымыздан қандай көмек келеді, соның бәрін жасау. Дәл қазіргі уақытта біз Астана қаласындағы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлық департаментінің жұмысымен бірге жастар арасында немесе жалпы қоғамда осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы профилактикалық жұмыстар жүргіздік, брейн-ринг өткіздік. Әртүрлі жастар арасында қазір танылып кеткен вайндар болады ғой, вайндар, видеороликтер, сондайларды бойынша конкурс жариялап жатырмыз. Мұндағы қызметкерлердің барлығы дерлік жастар болғандықтан бос уақыттарында өзара әңгіме дүкен құрып, әртүрлі тренингтер мен шеберлік сағаттарында өткізеді. Солардың біразына біз де куә болдық. Танымдық ойындарда ұйымдастырылды, ән де шырқалды. Мақсаты айқын, жастар алдағы уақытта да қолға алған жарқын істерін жалғастырмақ ниетте. Қазақстан жастарының конгресінде тағы қандай жаңалықтары болып жатыр? Оны студиямыздың төріне келген арнайы маманнан сұрайық. Бүгін студиямызда Қазақстан жастарының конгресі қауымдастық нысанындағы заңды тұлғалар бірлестігінің атқарушы директоры Айдын Маратұлы Сәбитов. Айдын, қош келдіңіз. Қайырлы таң, Айдын. Енді өзіңізді біздің таңғы студиямызда тағы да көргенімізге өте қуаныштымыз. Көңіл-күй барлығы жақсы. Жақсы. Бәрекелді. Енді жігер әскери патриоттық лагерінің қоғамдық тыңдалымдары өткен болатын жақында. Қателеспесем, Щусинск қаласында болу керек, иә? Көкше жерінде. Жалпы осы шараның көздеген мақсаты қандай? Жалпы осы туралы әңгіме айтайықшы. Жалпы осы 25 қазаннан бастап 30 қазанға шейін Ақмола облысында Щучинск қаласында әскери патриоттық лагері өтті, жігер атты лагері. Негізгі мақсаты бұл лагердің жалпы жастардың арасында ұлттық патриоттық құндылықтарды дәріптеу, оған қоса әскери мәселе бойынша жалпы методологиялық жұмыстарды жүргізу. Ол жерде жалпы еліміздің түкпір-түкпірінен әскери патриоттық клубтардың өкілдері және жастар ұйымдарының өкілдері, жастар ресурстық орталықтарының өкілдері келіп, жалпы бірге жиналып, талқылау жұмысын жүргізді, жаңа ұсыныстар қалыптастыру болды негізгі мақсат. Бұның барлығы жалпы 4 күн ішінде әдістемелік жұмыс жүргізіп, сол әдістемелік жұмыстың негізінде жалпы 5-ші күні қоғамдық тыңдалымдарда жалпы қорғаныс бағытында істейтін біздің саясаткерлердің алдында жалпы ұсыныс беру болып табылды. Сондықтан да жалпы біздің ойымызша біз өзіміздің негізгі алға қойған мақсатымызды орындадық. Біріншіден жалпы әдістемелік жұмыс бағытында бірінші рет өтіп жатыр лагер. Оның алдында жыл сайын Айбын лагері өтеді, ол Спасск қаласында, Спасск базасында, Қарағанды облысында. Ол жерде кішкене мақсат басқа, ол жерде көбінесе алаңдарда жалпы әскери патриоттық ойындар, әскери патриоттық жаттығулар жүргізіледі. Ал жалпы бұл жерде кішкене әдістемелік жұмыс болғандықтан
ортақ бір құжат дайындадық және біз жастар болып осыны ұсыныс ретінде жеткіздік. Соның нәтижесінде жалпы әскери патриоттық қозғалысты, жастар қозғалысын дамыту деген бір ұсыныс қолға алынды. Енді Айдын мырза, жастар саясатын дамытуда қазір қандай жобалар ұйымдастырып жатырсыздар? Жалпы жоба көп, әрине. Біріншіден жаңа әскери патриоттық бағытта айттық, оның алдында біз бизнес демеу деген, бизнес тағылымдама деген жас кәсіпкерлерді дамыту бағдарламасын жасадық. Онан бөлек біз жаңа деген бағдарламаны сіздерге айтқан болатынбыз осының алдында. Ол бағдарлама аяқталып қалды, яғни жалпы нәтижелі болды деуге болады. Жалпы бұдан бөлек жаңа белес деген бағдарламаны жүргізіп жатырмыз. Қазіргі таңда ол 4 облыста болып жатыр. Жалпы жұмыссыз жастарды жұмысшы мамандықтарға үйрету, бағу, қамту және бір жұмысқа тұрғызу мақсатында. Бұл жоба Шығыс Қазақстан облысында өте жақсы деңгейде жүріп жатыр деп атауға болады. Жалпы облыстан әкімшілігінен звондап бізге келесі жылға, яғни телефон шалып ұсыныс жасап жатыр, осы жобаны жалғастырайықшы деп. Сондықтан да жобаларымыз әрине көп. Бұлардың бәрін біз жылдың соңында сараптаймыз. Онан кейін бәлкім ең пайдалы, ең нәтижелі дегендерді келесі жылға біз жалғастыруға тырысамыз. Негізі жаңағы жоба шынымен де көңіл қуантарлық жағдай екен. Жұмыссыз жүрген қаншама біздің жастарымыз бар, солардың бәрін басын біріктіріп, жұмысқа орналасуына, өздерінің қалаған мамандықтары бойынша жұмыс таба алмай жүрген жастарымыз да көп қой. Енді сондай-ақ жас кәсіпкерлерді қолдау деп айтсақ болады. Болмаса жаңағы еріктілердің қатарының санын арттыру жағы сіздерде жолға қойылған ғой? Әрине, біз жылдың ортасында бастағанбыз. Экспо ұлттық компаниясымен бірге келесі жылы Экспо көрмесіне супервайзер мен еріктілерді дайындау жұмысы жүргізіліп жатыр. Ол жерде де оқыту жұмысы, жалпы супервайзер қалай жұмыс істеу керек. Супервайзер дегеніміз ол жалпы еріктілерді қадағалайтын бір қалайса, мысалға еріктілердің саны 100 адам болуы мүмкін, соларды қадағалайтын бір адам болу керек. Ол әрине сол еріктілердің жалпақ тілде басшы деп айтсақ. Басшы деуге болады. Соларды оқытып, жалпы бүкіл өңірден келіп жатыр. Жалпы осы қараша айында да туған өлке деген еріктілердің бір іс-шарасы өтеді, Астанаға жиналады. Ол жерде ең үздік еріктілерді марапаттау рәсімі өтеді. Бұл іс-шара бізде дін істері және азаматтық қоғам министрлігінің тапсырысымен жасалып жатқан іс-шараның бірі. Сондықтан еріктілердің, яғни соларға қолдау көрсету және соларды дамыту бағытында да үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр деуге болады. Ол да ұлттық еріктілер желісімен бірге де бұл жұмыс жүргізіліп жатыр. Бүгінгі таңда барлығы таңдалды, бір ретке қойылды деп айта аламыз ғой, Әрине. Экспоға да санаулы ғана күндер қалды. Әрине, бұны бұлай бітті, бұл мәселе аяқталды, бір ретке қойдық деп айтуға болмайды. Бірақтан біз яғни бір жүйеге келтірдік. Енді сол жүйеден тыс қалмау үшін үнемі жұмысты жүргізіп отыру керек. Экспо өтеді, ол кетеді, оның алдында да, онан кейін де жобалар болады. Сондықтан да бұл бағытты, яғни жастар саясатының бір бөлігі ретінде үнемі жылдан жылға дамыту керек деп ойлаймын мен. Енді Айдын мырза, осы орайда мен шынымды айтсам өз басым қуанып отырмын. Осындай жастардың алға ұмтылысы, олардың бойына ерік, жігер, күш беретін осындай сіздердің тарапыңыздан ұйымдастырылып жатқан жобалар жыл сайын өзінің жаңағы деңгейін көтеріп жатыр, иә? Олай болса аман болыңыздар. Және сіздердің соңыңыздан еретін жастарымыз көбейе берсін. Әлі де біздің еліміз үшін, жеріміз үшін әрине біздің жастар болашағымыз. Сондықтан да біз олардан үлкен үміт күтеміз деген сияқты. Сондықтан да аман болыңыздар. Біз енді үлкендердің ақылын тыңдап үйреніп болғанбыз, жаңа үлкен кісілердің ақылын айтамыз. Жас тыңдаушы жастар ретінде айтатын болсақ, енді қазір жастармен жұмыс істеп жатқан өзіңіз де жассыз. Жалпы түсіністік байланысы жақсарды ма қазір? Әрине, жақсарды деуге болады. Қазіргі заман адамдардың байланысы өте жоғары деңгейге дамыған заман ғой. Сондықтан да бұл жерде түсініс әрқайсымыз жақсы бір-бірімізді түсінеміз. Жалпы тек қана ең бастысы ортақ басты біріктіретін бір жобалар болу керек. Мақсат болу керек. Мақсат болу керек, жоба болу керек. Соның аясында әрине жастар жиналады, бір бағытта жұмыс істеуге болады. Бәрекелді. Ендеше Айдын мырза бүгін студиямызға келіп, тың жаңалықтармен бөлісіп жатсыз. Біз тек қана жұмысыңызға сәттілік тілейміз, табыс тілейміз. Алдағы барлық күндеріңіз жақсы өтсін дейміз. Құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың төрінде қонағымыз болған Қазақстан жастарының конгресі қауымдастық нысанындағы заңды тұлғалар бірлестігінің атқарушы директоры Айдын Маратұлы Сәбитов болатын.
Қазір енді кезек әуезді әнде Заттыбек Көпбосынұлының «Бала махаббат» әнін қабыл алыңыздар. Әдемі ән екен. Иә, шынымен де. Бала махаббат әні бұл да біраз дүниені еске салатын ән. Сондай-ақ біз құрметті көрермендер бүгінгі күн сауалын тағы да естеріңізге сала кетейік. Ол да сіздердің жолдағы таныстықтарыңызды еске түсіретін дүние деп айтсақ та болады. Сондықтан желіде көрерменіміздер байланысқа қосайық. Сәлеметсіз? Сәлеметсіз ба? Мен Раушапай Көкшетаудан. Бір 90 жылдары мен Омбыда тұрған. Сосын Жемпиге Алматыға оқуға түстік. Сіңілім екеуміз қазақ тілі және әдебиет факультетіне енді Қазақстанға келгесін.
не әдебиет сабағында кітап берді. Сол кітапта жазылып тұр, Қорқыттың күйі, Қорқыт атаның күмбезі де қобыз әлі күнге де ойнап тұрады дейді. Қалай ойнап тұрады? Соны өз көзімізбен көрейік деп, автобусқа мініп, таңертеңгі 7-дің автобусына мініп, Қызылорданың пойызына отырып, содан кейін неден станциядан түстік. Не деген? Қармақшы деген. Қармақшы станциядан түсіп, баратын жерді білмейміз. Келе жатырмыз, бір қазақтың келіншегі жанымызға келе жатыр екен. Сол кісі тоқтатып, амандасып, сұрасып, сосын сіздер қай жерден? Осылай сізден біз осылай Қорқыт атаның басына барғымыз келіп тұр. Ой, апалар, жүріңіздер, үйге барып шай ішейік, сосын мен сіздерді апарып, өзім сол жерге апарамын, көрсетемін деп, әлгі келіншектің аты есінде қалмапты. Үйіне апарып шай қойып, шай ішіп, содан кейін жаяу тарттық қой. Әжептәуір жер екен. Сол келіншек бізді апарды ғой, Қорқыт атаның күмбезінің басына барсақ, телевизордың да көріп жүрміз ғой, темірден істеген, қобыз істелген, өзі Қызылорданың ауа райы желді ғой. Жел ойнап тұр, жел күшті жел болып тұр. Ана қобыз прямо ойнап тұрған секілді. Архитектордың істегеніңіз қараңызшы, қалай анасын шел істепті, сол тесіктен жел кіреді, ана қобызша ойнайды екен. Соны өз көзімізбен көріп, әлгі келіншекке риза болдық. Аман есен үйге келіп, мәз болып келдік, күшті қарсы алды, және қобыздың ойнағанын көрдік. Сол бір есімде қалған жақсы әңгіме. Сол келіншекке көп рахмет айтам. Сізге де көп рахмет. Енді Руслан апайымыздың әңгімесін бастағаннан бастап, мен ол кісінің Қорқыт атаның басына қалай жеткенін, ол кездегі шынымен де әсіресе жел ойнаған кезде Қорқыт ата кесенесінің басындағы жаңа қобыз, кәдімгідей қобыздың дауысы шығатыны рас. Енді ол маған өте жақын таныс. Апай, сізге енді хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Және де осы Қорқыт ата кесенесінің басында үлкен мұражай бар. Сол мұражайда жұмыс жасайтын біздің сол жердің, Қармақшы жерінің қыз-келіншектері болса керек, сізге шай беріп, үйінде қонақ қылған, сондықтан да бізге хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Тағы да келіңіз біздің студияға қонаққа. Есіңе түсірген сияқты болды. Гүлнұр, расында тіпті әңгіме айтқанның өзінде де бір ертек тыңдап отырғандай болдым мен. Сонда бір эмоциямен жеткізді. Сіздей көрерменіміз бар. Біз тағы да айтайық, бақыттымыз, құрметті көрермендер. Және қоңырау шалып, ат салысып жатқандарыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Біраз көрерменнің қызықты жайттарын есіне түсірдік ау деймін. Сондықтан бізге хабарласқан көрермендер өте көп. Әлде уақыт жеткілікті, хабарласа отырыңыздар.